Бірақ сіздердің басқан лүпілдеріңіз біздің қатысушыларға ерекше ынта береді. Сол себепті лүпілдеріңізді басудан тоқтатпаңыздар. Қаралымдарды міндетті түрде көбейтіңіздер деп айтқым келеді, құрметті көрермен. Көп-көп рахмет. Ал ертеңгі күнгі сайысқа келетін болсақ, ертең өте қызықты күн болмақ. Ертең сіздердің асханаға деген ынталарыңызды, икемдеріңізді бірге байқайтын боламыз. Және ол сайыс туралы сіздер эфир барысында білесіздер. Ертеңге дайындаған тосын сыйларымыз өте-өте көп. Менің ойымша жақсы нәтижеге жетесіздер, не болды? Осы орайда Кемеңгер мен Жанел, ортақ шешім, ауыз біршілік таба аламыз ба ертеңгі күнге дейін? Қатысамыз ғой. Білмеймін, Венера ханым, қазір кешкісін сөйлесіп көру керек. Иә, кешкісін сөйлесіп алу керек. Бүгін тым эмоционалды күн болды-ау деймін сіздерге. Түнімен уайымдадыңыздар бүгінгі нәтиже қалай шығады деп. Қазір дауысқа байланысты да бірнеше рет ұрсып та қалдыңыздар. Ұрыспай, барынша жақсы ниетпен ертеңгі сайысқа дайындалсаңыздар, қатысушылар. Ал қазір бізде жақсы жаңалық, ол шымылдық жабылсын. Қалай ойлайсыздар, үміткер кімге келді? Егер қазір Самғат пен Аружанның біресіне келсе, менімше өте қызық болайын деп тұрған сияқты. Үміткер Мұсаға келген сияқты. Бәрі де мүмкін. Менің жаңа қатысушымызға Анараға келген шығар. Анарға да келуі мүмкін, иә. Ау Жанел. Менің ойымша Мариямға келген сияқты үміткер. Мариямға, иә, көп болды, иә, үміткер келмегелі. Айтпақшы, Мейірбек... Мейірбек үміткер қабылдамайды, Мейірбектің таныстығы бар. Бірақ ойым бар. Бірақ Гүлбану, үміткер қабылдауға рұқсат па? Енді жұбыңнан сұрайсың ба, жоқ әлде өзің шешім қабылдап айтасың ба? Өзің айт. Жоқ, иә, үміткер келсе қабылдаймын. Менің ойымша жайып өте қызықты бір жағдай орын алады. Гүлбанудың үміткері бар, бірақ сайысқа Мейірбекпен қатысатын жұбы бар дегенде, иә. Дайынбыз ба? Ендеше экранға назар аударайық, үміткер кімді таңдады білейік. Қармаққа ілінеді, ілінбейді, ілінеді, ілінбейді, ілінеді. Егер де шын мәнінде тұрмысқа шыққыңыз келсе, бір болайық жобасына мені таңдап келіңіз. Ал, Мұса, қалайсың? Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Уағалейкум ассалам, барлығы жақсы, өзіңде. Мен негізі ана замана ойлау нем ғой, мына диджейге рахмет, кей азаннан бері кәдімгі бүйтіп тұрғандардан жіберетін болып жатыр кәдімгіше, ана нені өзгертіп жатыр. Келе шыққанда иә, заманауи емес, басқаша әңгіме. Арасында қазақша оқып қойса негізі күшті болатын сияқты, себебі көрермендерден апалар қазақи үлкен аудитория жақсы сияқты негізі. Иә. Қалайсыздар өздеріңізді? Иә, енді Мұсаға да сол көбірек ұнайтын секілді, иә. Мұса, таныстыққа толығымен дайынсың ба? Дайын, дайынмын, иә. Жүрегіңді босаттың. Уақыт жоқ, үйлену керек болып тұр ғой кәдімгідей. Жүрек болғанда бос қой негізі, жүрек бұрыннан. Ол қашаннан бері бос негізі? Қанша уақыттан бері бос сол жүрек? Бір 30 жыл болған. Жоқ, шынымен де соңғы рет қашан ғашық болды мысалы өзі? Соңғы рет қашан ғашық болдың, өлердей ғашық болатындай? Осы ару болмаса болмайды ау деген сезім қай кезде болды? Болды ма жалпы? Бір жарым жыл. Бір жарым жыл бұрын? Қай кезде ол? Айтпаймын оны. Біз есімін білеміз ба? Құш, ұялам деп ше. Құш ше деп ше. Жоқ. Әзіл. Ұмыттың ба толығымен? Ұмыттық, иә, бәрі дұрыс, бәрі керемет. Осы жаққа келгеннен кейін шешім қабылдадық. Енді артқа қарауға ешқандай не жоқ. Тек қана алға. Иә. Алла бұйырса бағымызға бір байланған бір қызды қолынан ұстап, иншалла кетеміз. Иә, ендеше қызымызды тезірек шақырайықшы. Ұзақ күтіп қалды. Дайынбыз ғой? Қарсы алайық. Келіңіз. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Отырыңыз, жайғасыңыз. Танысайық, есіміңіз? Альбина. Альбина. Жасыңыз, Альбина? Қандай дейсіз? Өзге елден келдіңіз бе? Ауа, Қырғызстаннан. Қырғызстаннан келдіңіз. Мұса қуанып жатыр, ерекше.
Жасыңыз қаншада, Альбина? 22-де. 22-де. Мұсаны көріп жүргеніңізге біраз уақыт болды ма? Оа. Аха. Қандайсыз деп, мен де сұрақ қояйыншы. Қандай десе, жақсы ұлба жатады. Қандайсыз деймін. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, соның. Керемет, керемет. Неге Мұса? Негізі, маға мұрзалы қасиеті күшті ер азамат керек. Ошол сапаттардың бірі Мұсада бар. Я келісемін. Нағыз ер азаматтың қасиеттері бар. Мұса 22 жасында. Рахмет үлкен. Қырғызстаннан. Альбина, я? Ауа. Альбина, қош келдің. Қош келдің. Өте қуаныштымын. Жас қыз сияқты, даусына қарасам нәзік қыз сияқты. Көрмесем де бұлай елестетіп тұрмын. Жалпы Қырғызстан жалын сәлем, ассаламу алейкум баршаңызға. Енді не болды Мұса? Мұсаға қатысушылар енді барынша кедергісін тигізіп отыр ғой енді. Алғашқы таныстығы мүмкіндік берекші, шағып өтіп отырсыздар, түсінікті оның барлығы. Микрофонсыз оның үстіне. Кедергі болмаңдаршы, екі жас тез арада бақытты болып кетуіне ықпалымыз тигізікші, өтініш. Бір болайық біз ғой енді. Ал Мұса. Менде негіз бұрын соңда не болатын тұғын жалпы? Ұлт мәселесі қалай болады екен деген, бірақ өзіме қызық болатын тұғын да, басқа ұлттан келсе қалай болады екен деген. Ал қазір өзім өткенде осы жаққа келердің алдында салған болатын тұғын. Ол Өзбекстан, Қырғызстан, ұлтқа вообще ешқандай қарамаймыз. Ең бастысы шынайы болса, адам болса, бір-біріміз ұнатып тұрсақ, онда неге бас қоспасқа деген сияқты. Ал осы уақытқа дейін өзге ұлт өкілі болып па еді? Болды, иә. Альбина, немен айналысасыз, қайда жұмыс жасайсыз? Қырғыз тілінен ортаға даярдайым оқушыларды. Жалпы республикалық тестілеуге даярдайым. Ұстазсыз, иә демек? Ауа, сабақ берем. Керемет. Қанда сабақ бересіз? Қырғыз тілінен жалпы республикалық тестілеуге даярдайым. О, күшті, күшті, күшті. Қазақша жақсы түсінесіз қой жалпы, иә? Қандай дейсіз? Қазақша жалпы түсінесіз қой? Қазақша түсінем, ауа. Болды онда. Мен қазақша сізге үйрететін боламын, сіз маған қырғызша үйрететін боласыз. Сіз түрде. Иә, екеуміз ағылшынша үйренеміз сосын. Америкаға кетеміз деп шей. Жалпы, ара қатынасыңыз қашан болды? Оны ұмыттыңыз ба? Қанша уақыт болды ұзақтығы? Ұнута албағандай деле мамиледе болған емеспін негізі. Көпшілік учурда жұмыш оқу менен алектеніп болған, бір адам менен мамиле болған, бірок анын бүткөнүнө бір жылдай болып қалды. Бірок анчалык деле серьезный мамиле болған емес. Жалпы мен сұрақ қоя кетсем бола ма? Негізі, иә, қырғыз елінен көп бізге үміткерлер келеді ғой. Сіз сол көп үміткерлердің ішінде мен ара қатынаста көргенім, ара қашықтық по-любому влиять етеді отношенияға. Сіздерге ертең ара қатынастарыңыз жақсы болып кетіп жатса, ара қашықтық влиять етпей ме негізі? Барып келулеріңіз деген сияқты. Бұл аралық деген бе, егер де сөз түрде, егер де жақсы болып жатса, ал мәселе шешіле тұрчу мәселе. Демек сіз ылғи Мұса эфирге келген сайын, ортаға шыққан сайын кеп тұра аласыз, иә, Қазақстанға? Әрекет қыламыз сөз түрде. Альбина, рахмет, қош келдіңіз. Сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Менің сүйікті Қырғызстаныма сәлем, Қырғызстандағы тәтті тоғыштарыма сәлем. Және де менің Альбинаға сұрағым, енді менің кішкентай кезімнен бір арманым бар да, маған сол сүйікті Қырғызстанның үміткер кесе екен деген. Жалпы сіздің құрбыларыңыз мен жайлы айтпай ма? Сол енді Мейірбекке барғым келеді, Мейірбектің тәтті тоғашымын деп жалпы құрбыларыңыз айтпай ма деген сізге сұрақ. Негізі мен құрбыларым бары тұрмышқа шығып кеткен. Жалғыз әлі мен қалдым, ошон үшін азыр. Мен сұрақ қоя кетейінші, отбасыңызда қанша адамсыздар? Сосын жігітке деген қандай талаптарыңыз бар? Негізі біз мен көп үйбілөден шыққам. Сегіз өспіз, үш байкем бар, анан беш қыз болуыз. Еркек менің дағы өзімдің байкелерім болғандықтан мұрзаларға көп талаптарды қойып жүрмеймін. Ең басқасы мұрзалық қасиеті күшті болса деген ғана талабым бар. Егер де ал еркектік қасиеті күшті болса, барлық нәрсені бірге алып кетсе болады деп ойлаймын. Альбина, сізге сұрағым бар еді. Алдағы уақытта егер де барлығы жақсы болып,
үйленетінде жағдай болатын болса, сіз Қырғызстаннан Алматыға келіп көшіп тұратын боласыз ба, әлде қалай істейтін боласыз? Сөз түрде, егер де мен үйленіп тұрмышқа шыға тұрған болсам, мен Қырғызстанға алып кет албайым ғой. Иә, Альбина, ал ата-енемен тұруға қалай қарайсыз? Бөлек тұрғыңыз келе ма, немесе ата-енемен тұра аласыз ба, ауылда тұра аласыз ба? Негізі мен өзім айылдан шыққан қызмын. Айылда жашаш мен үшін ешқашан, еш ұбақта қорқыныш тудырбайды. Ал эми атене менен жашоо, менин да айтатпайым, байкелерим бар. Биз дагы ошо атенебиз менен жашаса деген ниетте жүрөбүз. Анан атене менен жашоо бул мага эч кандай кедергисин тийгизбейт. Альбина, сиз Мусаны кай убакыттан бери карайсыз, бакылап? 2 жыл. Сол кезде байқасаңыз, негізінде Муса қыздармен жақсы араласады ғой, қыздармен көп қыздар Мусаға ғашық болып қалады өздері ше. Сіз андай қызғаншақсыз ба негізі? Ертең Муса бір қыздармен жүрсе, қызғанып қалмайсыз ба, шектеу қоймайсыз ба деген сияқты? Негізі адам бір адамды таңдаса, ал ешқашан басқаларға көз артпайды және басқаларды қарамайды деген ойдамын. Ал Альбина, сол кезде өкініш жоқ па? 2 жыл бұрын неге келмедім? Бәлкім қазіргі таңда үлгілі отбасылардың бірі болып отыратын бедік дегендей. Сізді күтіп отқан шығар, сол шамамен араға қанша уақыт салып? Бәлкім сіз шығар, сол ару көптен күткен. Альбина? Қандай дейсіз, жақсы оқып па ғой? Бәлкім. Енді шымылдық ашылғанда енді бұл жақта тіл мәселесі орын алып отыр ғой енді, соған байланысты да қиындықтар соғып отқан шығар. Иә, ал Мұса, әсерің қалай енді? Әсерімді енді өте қуаныштым, жалпы ашқым келіп тұр, кәдімгі көргім келіп тұр. Міндетті түрде ашамыз. Міндетті түрде ашамыз, Мұса, құштарлығың әрине бәрекелді. Негізі сырт көзге екеуі өте жарасымды көрінеді шынымен де. Енді мен Мұсаға сұрақ қойғым келеді. Мұса, сенде қандай талаптар бар қыз баласына? Менде талап көп негізі. Оны өзіне ғана айтайын. Бізде естейікші Мұса. Шет шағасын болсын. Білеміз ғой енді талапшыл жігіт екеніңді. Маңызды талаптардың бір-екеуін айтып өтсең. Ең бастысы тәрбиесі мен иманы. Жігітті сыйлай білсе отбасына. Тағы да? Өзінің миссиясы бар ғой жалпы осы өмірдегі. Ана бақыты? Ана бақыты отбасыға деген, күйеуіне деген өзінің міндетін түсінетін адам болса. Орындайды. Болды. Образование, дүние, байлық, басқа ештеңесі маңызды емес деп ойлаймын. Келіндік міндетін міндеттерде енді атқару керек пе? Шамамен қанша уақыт сол? Келіндік міндетті енді мен ойлап тұрмын, қазіргі таңда әке-шешеммен мүмкін біз тұратын шығармыз. Сондықтан сол кісіден разылығын алса, нұрсынен нұр болушы еді. Және менің енді маған қатты қызық болып тұр, неге бұл жақтың салт дәстүрі, бұл жақтың традициясы қалай екен, бізге қалай келеді екен. Соның барлығы маған қатты қызық болып отыр. Және қызды көргім келіп отыр. Енді болашақта құда түсетін болсаң, міндетті түрде білесің ғой енді. Амысы? Шымылдық ашылғанда бірден ғашық болып қалатын шығарсың. Өте сымбатты қыз, әдемі ару деп айтайыншы. Мұса, енді қай сұрағын қоярын білмей тұр ғой, бәлкім жүрегі сезіп тұрған шығар, е? Менің ойымша Мұсаның талғамынан шығатындай ару келіп отыр қазір. Бірақ оны жарнамадан кейін тексеретін боламыз. Шымылдық ашылғаннан кейін әсері қандай болмақ? Жарнама.
ортада жаңа таныстық Мұсаны таңдап Альбина есімді үміткер сонау Қырғызстаннан келіп отыр. Мұса, шымылдық ашуға дайынсың ба? Жоқ, дайын емесім. Мұса, қорқатын. Жоқ, дайынмын, дайынмын. Дайынсың ғой. Ертерек ашса екен деп отыр. Керемет, ендеше шымылдық ашылсын. Қырғызша, ба ма? Ассалаумағалейкум. Қайсыз? Енді Мұсаның әдеттегі әзілдері ғой, Альбина. Толып қалдым қандай? Иә? Жоқ, әдейі андай әзілі прикол ұстау емес, жалпы. Қош келдіңіз. Альбина, иә? Ала. Маша, тфай-тфай, көз тимесін. Альбина, сұрақ қоя кетсем бола ма? Негізі бағана Мұса мен ал сұрақтарымызды міндетті түрде алдағы уақытта қойып үлгереміз ғой, Мұса. Біздің сұлу аруымен таныстық жалғасады ғой. Яри. Ендеше керемет, алдағы уақытта міндетті түрде жақсы жаңалықтармен бөлісесіздер. Ал құрметті көрермен, бүгінгі эфиріміз тамам. Бізбен болғандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Ертең Құдай қаласа, НТК телеарнасында сағат 12-де кездескенше сау болыңыздар. Бір болайық.